Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте жұмсақ, үлпілдек болып шығатын бауырсақ пісіріп үйренеміз. Видеомды бастамас бұрын менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Қоңыраушаны бассаңыздар, менің әр салған жаңа видеом сіздерге бірінші болып көрінеді. Олай болса, жұмысымызға кірісейік. Барлық керекті заттардың мөлшерін описание бөліміне жазып қоямын. Ең алдымен ұнымызға тұз, ашытқы, қант және майонез, сұйық майларын салып, жақсылап қамыр болғанша илейміз. Қамырды жылы суға илейміз. Суларыңыз міндетті түрде жылы су болсын. Егер мұздай суға илесеңіздер, қамырларыңыз ашымай, көтерілмей қалады. Бауырсақтың қамырын жұмсақ қылып илегеннен кейін бетін жауып, жақсылап ораймыз. Қамырымыз тез көтеріліп ашу үшін жылы қылып ораймыз. Осылай орап, енді ашқанын күтеміз. Біздің қамырымыз ашыды. Енді қолымызбен азғантай ұн сеуіп, қамырымызды 1,5-2 сантиметрдей қалыңдықта жаямыз. Енді осылай жайғаннан кейін өздеріңізге ұнаған формада кессеңіздер болады. Мен осындай арнайы бауырсақ кесетін ирек пышақпен кесемін. Барлық бауырсақтарды кесіп болғаннан кейін бауырсақтардың бетін жауып және 10-15 минут демалдырамыз. 10-15 минут тұрғаннан кейін бауырсақтар көтеріліп, әп-әдемі жұмсақ болып пісетін болады. Біздің бауырсақтарымыз 15 минут демалды. Енді барлығын жинап, қызып тұрған майда пісіреміз.
сіздерге бауырсақты екі түрлі әдіспен пісіріп көрсеткім келіп тұр. Бірінші әдісі бауырсақтарымызды жай сұйық майда қуырсаңыздар болады. Ал екінші әдісі сұйық майға тоң май араластырып қуырсаңыздар болады. Қандай әдіспен пісірсеңіздер де екеуі де жұмсақ, үлпілдек болып шығады. Бауырсақтарды майға салғаннан кейін үздіксіз араластырып тұрыңыздар, сонда екі беті де қызарып пісетін болады. Мына бізде екінші әдісі осылай қызып тұрған сұйық майға тоң май сал жеріп, ерітіп, кейін бауырсақтарыңызды қуырасыздар. Міне біздің бауырсақтарымыз дайын, қараңыздар, қызарып, жұмсақ болып, үлпілдек болып шықты. Қазір ортасын ашып көрсетемін. Сіздер де осы рецептпен жасап көріңіздер. Өте оңай, әрі үйдегі бар заттармен жасалады. Және сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Сіздермен болған Алия. Видеом ұнаса лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Каналымда көптеген қолжетімді қарапайым рецепттермен және де тоқымаға қатысты мастер-класстармен бөлісемін. Кіріп қарасаңыздар болады.